Жамбыл облысында есірткі қылмысын ашу барысында қару-жарақ сақталған орын табылды. Полиция департаментінің есірткіге қарсы қылмыс іс-қимыл жөніндегі департаменттің қызметкерлері жедел іздестіру шаралары барысында Төлеби ауылында бос қалған ғимараттың ішінен арсенал қару-жарағын тапты. Полицейлер жартылай автоматты тегіс ұңғылы мылтықты және екі тегіс ұңғылы И-16 мылтығын, екі ұңғылы ТОЗ-12 шолақ мылтықты және төрт ұңғылы ПБ-4 осы тапаншасында Ренк агент газ тапаншасын, сонымен қатар ПМ тапаншасын, жарық дыбысты гранаталар мен оқ дәрілерді тапты. Табылған ПМ тапаншасы қаңтар оқиғалары кезінде полиция департаментінің қоймасынан ұрланғаны белгілі болды. Ішкі істер министрлігі есірткі қылмысына қарсы күрес департаменті бастығының орынбасары Бақытжан Әмірхановтың ақпаратына сүйенсек, есірткіге қарсы күресушілермен жыл басынан бері 4 қару-жарақ орны табылыпты. Төбелеске қатысқандардан суық қару тәркіленді. 15 қаңтарда сағат 5:10 шамасында Атырау қаласы Темірханов көшесінің бойындағы мейрамханада жанжал шығып, 10 адам полиция бөліміне жеткізілді. Сондай-ақ төбелеске бір кәмелетке толмаған жеткіншек пен әйелдің қатысқаны да белгілі болды. Тәртіп бұзушыларға қатысты Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 434-ші бабы ұсақ бұзақылық бойынша әкімшілік хаттамалар толтырылды. Олардан қару тәркіленіп, құжаттар Атырау қаласының әкімшілік құқық бұзушылық істер жөніндегі мамандандырылған сот на жолданды. Көкшетау Қызылорда бағытындағы поезда жолаушы әйел көз жұмды. Оқиға 14 қаңтарда Жамбыл облысының Сарышаған станциясында жақындағанда Көкшетау Қызылорда бағытындағы жолаушылар поезындағы вагондардың бірінен Астана қаласынан Шымкент қаласына дейін күйеуімен бірге жолға шыққан 24 жастағы азаматша кенеттен қайтыс болды. Сол күні Шу станциясындағы желілік полиция бөлімінде қылмыстық сипаттағы өлім белгілері жоқ мәйіттің табылғаны бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Тексеру барысында елдің 2019 жылдан бастап Астана қаласы ауруханаларының бірінде созылмалы аурумен есепте тұрғаны белгілі болды. Поезд жолсеріктерінің келісімімен күйеу әйелінің мәйітін оралған күйінде поездың жұмыс істемейтін тамбуры арқылы Шымкент станциясына дейін тасымалдап жеткізген. Ер адам сот медициналық сараптамадан үзілді-кесілді бас тартты. Қазіргі уақытта поезда мәйітті тасымалдау фактісі бойынша материал Жамбыл облысы бойынша көліктік бақылау инспекциясына жолданды. Елордалық полицейлер жасөспірімді көп қабатты үйден секіргелі тұрған жерінен құтқарды. Полицияның 102 арнасына сағат 1:00-де куәгерлерден Қалдаяқов көшесіндегі үйдің 15 қабатында ер адам терезеден аяғын салбыратып секіруге тырысып жатқан туралы ақпарат түседі. Оқиға орнына лейтенант Айбек Дүйсенов пен капитан Мұратбек Омарбеков аттанады. Астана қаласы полиция департаментінің патрульдік полиция полкының жасағы дереу бұл істі қолға алды. Полиция қызметкерлері тез арада қабатқа көтеріліп есіктерді қаға бастаған. Оқиға орын алған пәтердің есігін ашып болып жатқан жағдай туралы полицейлерден естіген. Қалыптасқан жағдайды бағалай отырып, тәртіп сақшылары пәтерге жүгіріп кірген және жігіттің қозғалған сәтін пайдаланып терезен ашып, оны ішке қарай тартып кіргізген. 17 жастағы жігітті мұндай әрекетке не итермелегендігі туралы анықталу үстінде. Психологтармен бірлесіп, онымен профилактикалық жұмыс жүргізу қолға алынған және ол заңды өкілдеріне табысталатын болады.